Сужан автобустардың орман шаруашылығы мен Сейтжан Құртаев көшесіне қатынап жатқанына бүгін үшінші күн. 10 минуттық желікпен жүріп жатқан 15 автобустың бәрінде бірдей ауа баптағыштар орнатылған. Ал тұрғындар дән риза. Бүгінгі көрген күніміз тура бір түс секілді дейді. Номері 23 автобусты сағаттап күтіп, барар жерлеріне әупірімдеп жүріп, әрең жететін күннің артта қалғанына қуанышты. Автобус деген керемет екен, кантеры ішінде істеп тұр, халқымыз қуаны, рахметін айтып жатыр. Алла нұрын жаусын, рахмет, ары қарай көбейе берсін. Автобусқа қарағанда әдемі керемет, салқын, баламен ыңғайлы базарға баратырмыз. Ыстық қой, кішкентай, ыстық. Ай, енді керемет, салқын. Біздің Шымкент ауа-райына жүді ыңғайлы екен. Бұл қуанышқа ортақтасып жүрген автобус жүргізушілері де риза. Бір күн жүрсе апталап тұратын ескі автобустың орнын жаңа көліктер алмастырғалы бері көңіл күйімізде жұмысқа деген құлшынысымызды артты дейді. 23 маршруттың бүгін жаңа автобустардың ене қашып жатқанына үшінші күн. Автобустары жақсы. Бізде бір айналым Құртаевтан Анабасына барып келуіне 2,5 сағат уақыт қалды. 23-ші бағыттан бөлек қалаға жаңадан қосылған шағынаудандарға да бақыттық көліктер қойылған. Көкбұлақ пен Игілік шағынаудандарынан номері 180-ші бағытта 15 автобус қатынауда. Естеріңізге сала кетейік, осыдан 10 күн бұрын қала тұрғындарымен кездескен қала әкімі Ерлан Айтаханов жақын арада қоғамдық көліктің мәселесін шешіп беремін деп уәде еткен болатын. Міне енді уәдесінде тұрып жаңа автобустарды халық игілігіне беріп отыр. Гүлнар Асқарқызы, Нұркен Жалбеев, Нарньюс.